Жолдауда президент Назарбаев келер жылдан бастап жалпыға бірдей тегін кәсіби техникалық білім беру жобасының басталатынын жария еткен еді. Осы жоба бойынша мемлекет әрбір адамға жеке мамандық беру ісін қолға алмақ. Яғни орта мектепті бітірген азамат алғашқы мамандығын тегін алады. Елбасы сонымен қатар Германия, Канада, Австралия, Сингапур сияқты дамыған мемлекеттермен бірлесіп, маман дайында орталықтарын құруды тапсырды. Естеріңізде болса, президент осыдан 4 жыл бұрын әлемдік деңгейдегі колледждерді ашуды тапсырған еді. Осы тапсырмамен ашылған Атырауда АПЭТ Пиротехник жоғары техникалық мектебі қазір жемісті жұмыс істеп жатыр. Оқу орталығы жылдан бері канадалық әріптестермен бірге әлемдік стандартпен мамандар дайындап келеді. Қазір Канадада білімдерін жетілдіріп жатқан қазақстандық ұстаздар келешекте шетелдік әріптестерін алмастыратын болады. Біздің негізгі стратегиялық серіктесіміз Канадалық Оңтүстік Альберта технологиялық институты Саид Политехник. Жалпы Саид Политехник не үшін біздің стратегиялық серіктесіміз деген сұраққа келетін болсақ, жалпы бұл оқу орны мұнай-газ саласында кадрлар даярлау бойынша әлемдегі ең ірі және де ең тиімді оқу орындарының бірі болып табылады. 100 жылдан аса тарихы бар және де ірі мұнай-газ компаниялары Chevron, Shell және тағы да басқа компанияларға кадр даярлайтын ең ірі үш әлемдегі үш оқу орынның бірі болып табылады.